әрине сәлем достар, мен бүгін сіздерге инстаграмға қалай фото жүктеу керек екенін үйретемін. Яғни компьютер немесе ноутбук арқылы. Әне кеттік, бізге ол үшін инстаграм аккаунтымызға кіру керек, және де өзіміздің аккаунтымыздың басты бетіне кіреміз. Одан кейін F12 кнопкасын басамыз. F12 кнопкасын басқаннан кейін үстінде мынандай 4 бұрышты кнопка болады, соны бір рет басамыз. Одан кейін біздің страницамыз мобильный версия көшетін болады. Одан кейін үстінде responsive деген жер бар, соны бір рет басамыз да Galaxy S5 дегенге басамыз. Сосын бұл страницаны обновить етеміз, бір рет басамыз және күтеміз, болды. Көріп тұрғандарыңыздай, біздің инстаграм мобильный версияға көшті. Мына жерде адамдарды қосуға, мына жерде настройка, мына жерде поиск, ну короче как в мобильной версии болды. Енді мына жерге біз тура осы жерде мына плюсты басамыз, одан кейін өзіміздің қалаған суретімізді қоямыз. Мысалға міне осы суретті қойдық, одан кейін далее дегенді басамыз. Видите, подпись туған күн, поделитьені басамыз, болды. Міне бәрі осымен бітті. Егер видео сізге ұнаса, лайк басыңыздар және комментарий қалдырып кетіңіздер.